Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы, студияда Мейрамгүл Салқынбаева, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Абай ауданында халатты абзал жандар мерекесі аталып өтті. Қаламызда шебер ұсталардың қолдан жасаған бұйымдар ұсынылған көрме өткізілді. Жаңа қазақстандық патриоттарды тәрбиелеу мәселелері Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде талқыланды. Абай ауданында халатты абзал жандар мерекесі аталып өтті. Мерекелік концерт аясы үздік дәрігерлерді марапаттаудан бастау алып, шағын шығармашылық кешпен жалғасты. Салтанатты шарада болып қайтқан тілшінің әңгімесі. Сегізінші мәрте тойланып отырған мемлекеттік дәрігерлер күніне арналған кеште ақ халаттыларға ән мен жырдан бөлек күмбірлеген домбыра құдіреті төгіліп жатты. Абай ауданының әкімі 20-ға жуық дәрігерді алғыс хатпен марапаттап, барша қызметкерлерді мерекелерімен құттықтады. Адам жанының арашысы, ақ халатты абзал жансыздар. Бұл мерекелер күнде сіздердің жауапты да қиын жұмыстарыңызға жеміз, сәттілік тілеп отырып, алғысымызды білдіргіміз келеді. Ақ халатты абзал жандардың қоғамда алар орны ерекше. Мерекеге орайластырылған кештің қызығын аша түскен бүлдіршіндер аналарының құрметін арнап, би билеп, қойылымдарымен көрермен көңілінен шығып жатты. Абай ауданындағы мерекелік шараға Топар кентінің қызметкерлері де қатысты. Өздерінің мереке күндерінде зор қошеметке ие болған аудан дәрігерлері кешті ұйымдастырушыларға алғыс білдіруден бөлек әріптестеріне еңбекте табыс тілеуді ұмытпады. Я поздравляю всех своих коллег с таким замечательным праздником, Днем медицинского работника. Люди в белых халатах повсеместно, я думаю, что уважаемые люди, заслуженно уважаемые. Всем счастья, всех благ и главное здоровья. Уважаемые коллеги, уважаемые медработники, от всей души поздравляю вас с нашим профессиональным праздником Днем медицинского работника. Всем медикам, их пациентам желаю крепкого-крепкого здоровья, а медработников побольше здоровых больных. Я вас люблю всех. Әрдайым өмір мен өлім арасындағы арпалыста жүретін медицина саласының өкілдері еңбегінің еш өлшемі жоқ. Олардың құрметі үшін жылына бір мәрте келетін дәрігерлер күнін тойлау біздің басты парызымыз, дейді ұйымдастырушылар. Кеш соңында жиналғандарды қала өнерпаздары тамаша әндерімен сусындатты. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабас, Гохар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздағы Піржановтар отбасы көп жылдар бойы халыққа адал қызмет етіп, өз міндетін абыройлы өтеуге барын салуда. Өлім мен өмірге араша болып келген отбасының тіпті келіндеріне дейін медицина саласының қызметкері. Ал кәсібінің шыңына жеткен жанұя отағасының өзі өмірінің 40 жылын дәрігерлікке арнаған көрінеді. Әріптесім Гүлназия Мейірханқызына дәрігерлер отбасының жетістіктерімен танысу тура кәсіби мерекесінде бұйырды. Пайғамбар жасының төріне шыққан Кеңесбек Піржанов осыдан 8 жыл бұрын Өзбекстан мемлекетінен ұрпағының болашағы үшін атажұртқа қоныстанған. 63 жасының 37 жылын медицинаға арнаған зейнеткер кеңес дәуірінде Мәскеуде өткен бүкіл одақтық дәрігерлер съезіне қатысқанын мақтанышпен айтады. 5000 ақ халатты абзал жандардың басын қосқан шарада ол ең алғашқы кеуде медалін алған көрінеді. Медицина кәсіптердің ішіндегі ең ұлысы деп мен осы кәсіпті таңдап алғаныма дым қуаныштымын. Себебі осы кәсібімнің арқасында, табан етіп маңдай теріммен қызмет етуімнің арқасында өзімнің халқыма абырой мен құрметке бөленгенмін. Соның нәтижесінде 1988 жылы Москвада өткен ол кезде кеңестер одағының бүкіл дәрігерлердің съезі болған, соған 5000
делегат қатынасқан. Талай сәбиді емдеп, өміріне араша болған Кеңесбек ата бүгінде Теміртау қаласында тұрады. 40 жыл отасқан Әли апа екеуінен 4 баласы мен 10 немере сүйіп отырған жайы бар. Әр қаралушының дерті мен өзінің жаны бірге арпалысқан дәрігер тағдырға еш өкпем жоқ дейді. Өмірге артар өкпем жоқ. Бір ешкімге есем кеткен жоқ. Жете алмай жүрсе біреулер маған жеткен жоқ деп Өмірзақ Қожамұрат деген өзіміздің еліміздің ақын айтқандай, мен өткен өміріме барлығына разымын. Және қуанышты болу және бір себебім, мен өзім кәсібімді жақсы көрген адаммын. Осы балаларымның біреуі менің кәсібімді егелесе деген арманда болып, оған қолымды жеткізді. Екі сөзінің бірінде халықтың алғысы үшін еңбек еттім деп отырған ағайдың ұлы Рахат та жас дәрігер. Қарашаңырақтың иесі Астана медициналық университетінің түлегі. Бүгінде жұбайы Миршат екеуі профессор Махажанов емханасының білікті мамандары. Кеңесбек ағайдың асыл келіні үй тірлігінде енесінен ақыл сұраса, кәсібінде атасының көмегіне көп жүгінетінге ұқсайды. Осы мамандықты жақсы меңгеріп, халыққа бір жақсы көмегім ықпалым тисе екен деген мақсаттан білімімді әрі қарай жетілдіріп, сондай бір өз мамандығымды жақсы игерген дәрігер болғым келеді. Халық алдындағы қарызын да, парызын да кәсібімен ұштастырып келген отбасы жауапкершілігі ол мамандығын абыроймен көтеріп келеді. Әкесін жалғастырушы жас ұрпақ елімнің денсаулығына жауаптымын дейді. Жалпы көптеген операциялар жасап жүрген, осы дүние жүзі бойынша жасалынып жатқан, басқа ірі мемлекеттерде жасалынып жатқан операциялар біздің ауруханамызда жалпы жасалынып жатыр. Сол алдыға қойған мақсаттар сол кісілердің тәлім тәрбиесін алып, сонда үлкен-үлкен дүниежүзілік дәрежеде жасалынып жатқан операцияларды меңгеріп, ел халыққа адал қызмет етіп, көмектесіп, осы ел халықтың рахметін алсақ, алғысын алсақ, адамдардың жанына шипа бола білсек. Келін алып теңеліп, немере сүйіп кеңеліп отырған Әли апайда 40 жылын ұстаздыққа арнаған. Үш бірдей дәрігерді баптап отырғанына дән риза. Ақжаулықты ананың жастарға тілегі жалғыз. Жастарға айтатынымыз, әлбетте қазақта мақал бар ғой, жасында бейнет бер, қартайғанда зейнет бер. Жас кезінде жастар қызмет ету керек, ата-анаға көп еңбек ету керек, аз ұйықтау керек, көп жұмыс істеу керек. Соның ертең қайтарымы болады әлбетте. Жастарға айтарым сол, өзім соны ұстанған адаммын. Қашанда баладан немере тәтті. Аталап жүгірген әр баласы Кеңесбек ата үшін бір төбе. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге ашық бол, бес нәрсеге ғасық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмір алдыңда. Өмірдің зымырап өткенін қарттардың беттеріндегі әжіммен самайындағы ағарған шашаң қартатыны сөзсіз. Біржановтар отбасы дәрігерлердің айтулы мерекесімен баршаны құттықтап, жайылған дастарханға ақ батасын берді. Ата-бабаң аруақтарын қолдасын. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы бейнелеу өнері мұражайында өнерпаздар мен шебер ұсталардың қолдан жасаған бұйымдар ұсынылған көрме өткізілді. Көздің жауын алатын жауһар тастар мен көмкерілген білезік, сылдырмақтар талай тұтынушылардың көңілінен шығып, өз иесін тауып жатты. Бейнелі өнері мұражайындағы көрмеге қала тұрғындарының легі ағылып келіп жатты. Бірі қолдан жасалған әмияндарға қызықса, шытматалар да көздің жауын алды. Осы шараны ұйымдастырушылардың бірі Александр Гех, бұл жәрмеңкені келешекте үлкен дәрежеде өткізудің жоспарда бар екендігін тілге тиек етті. Вот сегодня мы тоже решили попробовать себя немного в новом амплуа. Біздің қалада үнді елінің көрмесі қанатын кең жайып келеді. Сол жағын ойладым да, неге бізде өз еліміздің жәрмеңкесін өткізбейміз деген ой келді. Ақыры қолға алдық. Міне, тіпті олардың ұсынатын тауарларынан артық болмаса кем шықпады. Қаншама өнер тамған шеберліктен туындаған бұйымдар арнайы зауыттан шыққандай міні жоқ. Көрмеге қатысушылардың бірі Нина Папузина 12 жылдан бері шығармашылық жұмыстармен айналысып келеді екен. Ол өзінің жыл сайын қаншама бұйымдарды ойлап табатынын айта отырып, басқа да қала қонақтарын атсалысуға шақырды.
нас оповестили с общества Шебер. Бізді бұл көрмеге Шебер орталығының мамандары жіберді. Біз олардың ұсыныстарын қуанышпен қабыл алдық. Биылғы жылда мен үшін есте қаларлықтай ерекше өтуде. Барлық меймандарды қол бұйымдарын тамашалауға шақырамын. Ендігі кезекте жергілікті шеберлердің көрмесі жыл сайын өтіп тұрмақ. Ұйымдастырушылардың ауылға қойған жоспары да осы болып отыр. Зер қадырын зергер білетін болса, олардың туындысын ел де бағалай білмек. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Қауқар Жұмабай, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалы үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галдек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде жаңа қазақстандық патриоттарды тәрбиелеу мәселелері жөнінде конференция өтті. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атындағы мұражай мен оқыту аудиториясы тікелей облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің қатысуымен салтанатты түрде ашылды. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің түлегі болған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың құрметіне орай мұражаймен қоса оқу аудиториясы ашылды. Мерекелік шараның өтуіне билік өкілдерімен қатар жоғары білім ошақтарының ректорлары қатысты. Барлық жиналған қауымды қос қуанышпен құттықтаған облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жастардың патриоттық санасын оятуға бағытталған конференцияға қатысушыларға табыс тіледі. Жастар санасында ұлттық құндылықтарға ізет болмысында отанға деген терең құрмет орнығы тиіс. Бұл заман талабы. Ендеше бүгінгі конференция Қазақстанды патриотизм дамуына сеп болып, жаңа мүмкіндіктерді арттыруға жол ашатынына сенімдемін. Конференция жұмысына табысты жұмыс тілеймін. Жаңа мұражайда ұлт көшбасшысының аталмыш оқу орнында оқыған сәттерімен Теміртау қаласында еңбек еткен кездерінен қалған ескі жәдігерлер сақталған. Ұйымдастырушылар болса, конференцияны осы оқу орнында өткізуге басты себепті еліңсесін көтерген елбасымыздың алғырлығы мен ұшқырлығын арттыруға үлес қосқан оқу орнының маңыздылығымен байланыстырды. Уважаемые участники конференции, позвольте мне прежде всего приветствовать всех вас и высказать слова благодарности и признательности ректору университета Газалиевой за любезное приглашение, является своеобразным фундаментом всех достижений нашего многонационального общества. В настоящее время, как известно, формируется понятие «новый казахстанский патриотизм». Жастардың ұлттық рухани құндылықтарын арттырумен қатар бойларына күш-жігер сіңіруге бағытталған конференцияға 500-ге жуық адам қатысып, ұлт көшбасшысына арналған мұражайдың ашылуына куә болды. Қырмызы Балабекова қонақтарды елбасының атын жамылған жәдігерлік бөлменің 4 бөлімімен таныстырып өтті.
Ол біріншісі Атамекен деп аталады. Онда елбасының өмірі мен балалық шағы, мектеп шағы жайлы айтылады. Екінші көрме ол еңбек жолының басталу деп аталады. Онда Теміртау қаласындағы жұмыс істеген кездері, номер 8-ші Демиржерск техникалық училищесінде білім алған жылдар айтылады. Үшінші көрме ол университетімізде оқыған жылдарына арналған. Мұнда өздеріңіз көріп отырғандай оқыған, яғни жұмыс істеген аспаптары, сәулет құрылыс отрядында жұмыс істеген киімдер көрсетілген, және төртінші зал ол кітаптарға арналған. Отырыс соңында жиналған қауым елбасымыздың балалық шағында тай ғылындай түйіпсіп өскен сыныптастарының естеліктерін тыңдаумен тарқасты. Әрбір қатысушы өткізілген конференцияның мәні мен маңыздылығын бағалап, өз үлестерін қоспақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әділет департаментінің мамандары өрт сөндіру, апаттық құтқару жұмысының мемлекеттік қызметкерлеріне енгізіліп жатқан заңдарға түсіндіру негізінде семинар ұйымдастырды. Әділет кеңес береді акциясының аясында республика көлемінде ұйымдастырылып жатқан шара министрліктің тапсырмасы бойынша өткізілуде. Әділет департаментінің мамандары төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлеріне заң актілері, нормативтік құжаттар, қызмет барысындағы заңдық мәселелерді түсіндіріп өтті. Өрт сөндіру мемлекеттік қызметінің басшысы Ержан Жапаровтың айтуынша, әрқашан қауіп-қатердің ортасында жүретін құтқарушыларға заман талабына сай заңды білу қажет. Бүгін өрт сөндіру бөлімінде әділет департаментінің әділет кеңес береді акциясы бойынша семинар өткізіліп, көкейде жүрген көптеген сұрақтарға жауап алды. Акция барлық өңірде Нұр Отан партиясымен бірлесіп өткізілуде. Шара барысында көпшілікті мазалаған мүлікті жекешелендіру, құжаттарды реттеу бойынша сұрақтарға заңгерлер, сот орындаушылары, адвокаттар жауап берді. Әрбір Қазақстан азаматына мемлекет заңын білу міндет, дейді Нұр Отан партиясының өкілі. Біздің ақпараттық насихат тобы қызметкерлердің сұрақтарына барынша жауап берді. Халық жай кезде заңды елемей жүре береді де, қажет кезде санын соғып қалып жатады. Мұндағы негізгі мақсат та осындай олқылықтардың алдын алу. Әділет кеңес береді шарасы барлық мекемелерде өткізіліп келеді. Бұл акция халықтың заң тұрғысындағы сауатын арттырып, көпшіліктің заңды құқықтарды сақтауына ықпал жасайды. Заман ағымына сай өзгеріп жатқан заңды білу әркімнің тек өзіне пайдалы болмақ. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Гауһар Әбдірахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Егер де қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін.